ақтөбе облысында үрей құшағында отырған ауылды күн түні елу полиция қызметкері күзететін болды себебі қос естек ауылында шөп жүрген қасқой әлі ұсталмаған тәртіп сақшыларынан бөлек бұл ауылға төтенше жағдайлар департаментінен де адамдар жіберілді соңғы екі күн қос естекте тыныштық орнаған оған дейін он үйдің қорасындағы шөп күлге айналып мал қыстық қазығынан айырылған еді тағы үш үйдің қорасындағы шөпке от қоюға күдікті үлгермеген енді шағын ауылда тәртіп сақшылары шұбырып жүрген соң қылмыскерлер де тынышталған сыңайлы жергілікті әкімдік шөбінен айырылғандарға жүз мың теңгеден таратып берген ол ақшаны депутаттар мен кәсіпкерлерден жылу ретінде жинапты одан бөлек жем шөбін тегін жеткізіп береміз деп отыр ақтөбе облысының әкімшілігі қазіргі таңда қос естек ауылында болған өрт жағдайына байланысты тұрғындарға көмек беруде ақшалай жүз мың теңгеден әр отбасына берілді және малдарына жем шөптермен қамтамасыз етіліп жатыр қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүріп жатыр